Бүгінгі дәрістің тақырыбы сот химия сараптамасында және алкоголь мен мыстануды куәландыратын талдау әдістері. Дәрістің жоспары ретінде көп деңгейлі ситуациялық есептерді шешу бірінші жоспарға қойып отырмыз. Себебі алкогольдік мыстануды зерттеудің ситуациялық есептер ретінде студенттерге бір бөлім ретінде қарастыруымыз қажет. Екінші тақырып бойынша негізгі тапсырмалар бар. Ол бірінші, екінші осылай арнайы бөлімдерге бөлінеді. Сонымен қатар клинико-токсикологиялық талдау әдістері және химия-токсикологиялық талдаудың әдістері қарастырылады. Көп деңгейлі ситуациялық есептерді шешу, талданатын сынамаға алдын ала зерттеуді жүргізу, сынаманы дайындау, химия-токсикологиялық талдау жүргізу және онда негізгі мақсат ретінде өткір улануды студенттердің химия-токсикологиялық талдаудың схемасы, яғни арнайы сызбанұсқасы бар. Осы сызбанұсқаны біз жазып, сызып, игеруіміз қажет болып табылады. Міндеттерінде ситуациялық есеп бойынша ақпараттық материалды жиналды және химия-токсикологиялық талдаудың схемасын, яғни біз құрастырған арнайы схеманы, сызбанұсқаны құрастырудың жолын білуіміз қажет. Бұл осы көп деңгейлі ситуациялық есептерді шешуге және арнайы сызбанұсқаны құрастыра білуге, ол химия-токсикологиялық талдауды жүргізуге өз кезегінде оң нәтиже, яғни септігін тигізіп жатады. Тақырып бойынша тапсырма ретінде бұл клиникалық диагностика, яғни клинико-токсикологиялық талдаудың ерекшеліктерін, алкоголь мен өткір уланудағы химия-токсикологиялық талдауға қойылатын негізгі талаптар, сынаманы дайындау, әдісті таңдау, талдаудың әдістемесі бұл тақырып бойынша негізгі тапсырмалар болып қарастырылады. Себебі алкоголь мен өткір улану кезінде химия-токсикологиялық талдауға қойылатын талаптарға өте жоғарғы деңгейдегі талаптар қойылады. Себебі біз сынаманы дұрыс дайындауымыз қажет. Ең бастапқы алынған ыдыстың тазалығы, дұрыс кептірілген, таза жуылған ыдысқа сынамаларды дайындап алуымыз қажет. Сосын сынамаға алынып отырған биологиялық нысандар, диабектеріміз, яғни зәр болсын, қан болсын, биологиялық сұйықтар, асқазан ішіндегі жуындылар болатын болса да, бұл сынаманы дайындау кезде өз кезегінде біздің ұқыптығымызды қажет етеді. Сосын алкоголь мен өткір улануды химия-токсикологиялық талдау кезінде әдісті дұрыс таңдауымыз қажет. Талдаудың әдістемелері бар. Бұл әдісті таңдау кезінде кез келген әдістің артықшылығы және кемшіліктері бар. Бұл артықшылығы басым әдістер, яғни уақыт үнемдейтін, реактивтерді үнемдейтін, сонымен қатар бізге нақты дәл зерттеу жұмысын жүргізе алатын дұрыс әдістерді таңдауымыз қажет. Клиникалық мәліметтерге сәйкес талдаудың бағытталуы, әдістердің рационалды үйлестірілуі, яғни әртүрлі әдістер таңдаған жағдайда біз бір-бірімен рационалды үйлестіре білуіміз қажет. Себебі бағытталған талдау жүргізу ерекшелігі ретінде біз алкогольдік улануға, мастануға зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатқан жағдайда осы тек қана алкогольдік зерттеу жұмыстарына бағытталған арнайы талдау жүргізу жұмысын бастаймыз. Сол үшін скринингтік талдау бұл биологиялық сұйықтықтарды талдауда қолданатын әдістердің тиімділігі болып табылады. Сонымен қатар сандық талдау әдістерін жүргізу, химия-токсикология талдаудың құжаттамасы, сонымен қатар біз токсикологиялық химия курсындағы негізгі оқып үйренетін зерттеу жұмыстарын нақты дәл тәжірибе жұмыстарын жасалған кезде толтырылатын арнайы құжаттардың бірі хаттаманы толтырған кезде осы хаттаманы толтырып қорытындыны құрастыру кезінде біз алдыңғы дәрістерде де атап кеткен болатынбыз. Негізгі кіріспе және осы қорытынды бөлімдеріндегі
дұрыс қорытынды құрастыру, химия-токсикологиялық зерттеудегі зерттеу жұмыстарын дұрыс нақтылап, хаттамаға толтыра білеміз бұл қорытынды құрастыру жұмыстарының біреуі болып табылады. Ауруханаға дейінгі кезеңде жедел жәрдем бригадасы улануға себеп болатын заттық дәлелдерді жинайды. Бұл ситуациялық есепте берілген негізгі мысал ретінде қарастырамыз. Яғни жедел жәрдем бригадасы улануға себеп болатын заттық дәлелдер қандай айғақты заттар дейміз, ол алдыңғы дәрістерде де атап кеткен болатынбыз. Уланған кісінің жанынан табылған айғақты заттар ол заттың қалдықтары болмаса жаңағыда, егер алкогольдік ішімдікпен уланған жағдайда арнайы алкогольдік бөтелкелердің табылуы, бұл заттық айғақтардың негізгі дәлелдемелерінің бірі болып табылады. Сосын тасымалдау үшін сұйықтықты таза құтыға құйып бекітіп жабамыз. Егер қандай алкогольдік шыныдыстар табылған жағдайда ондағы сұйықтықтарды таза құтыға қойып, біз айтып кеткен болатынбыз алдыңғы дәрістерде де, герметикалық дұрыс жабылу қажет. Осы сынамаларды арнайы зертханаға жеткізген жағдайда бекітіп, химия токсикологиялық талдау жүргізу үшін тірі адамдардан сосын зардың сынамасын және асқазанның шайының сынамасы, бұл алғашқы порция ретінде 200 миллилитрге дейін мөлшерде жеткілікті болып табылады. Клиника токсикологиялық талдаудағы келесі жағдайларды жүргізеді. Улану мен мас болудың айырмашылығын анықтау үшін масайып қойған жағдайда адамның әсіре, басының айналуы, өзін нашар сезінуі, масаю синдромдарына жатқызған болса, улану кезде алкогольдік уланудан өлімге дейін туындауы мүмкін. Сол үшін біз клиника токсикологиялық талдау жүргізген жағдайда ең бірінші науқастың дәрежелік деңгейіне, яғни синдромына дұрыс қараймыз, көңіл бөлуіміз қажетпіз. Себебі уланудан өлімге дейін жеткізбеу ол клиника токсикологиялық талдаудың ең бірінші мақсаттары болып табылады. Яғни адамды өлімнен арашалап қалу қажетпіз. Науқас жайлы ақпарат алу үшін мысалы алкогольдік заттарды пайдалану дүмішелігінен қарқындығы туралы бұрынғы өмірінде болған улану жағдайлары және тағы басқа жайлы ақпарат алу үшін бұл науқас жайлы біз ақпарат алуымыз қажетпіз. Алкогольдік заттарды бұрын жиі пайдаланды ма, жоқ әлде үнемі қарқынды деңгейде пайдаланды ма, жоқ әлде бұл ең бірінші алғаш қабылдап тұрған жағдайдың содан жаңағы ағзаға кері әсер беріп уланып қалпымен туындауы мүмкін. Сол үшін біз уланудың жағдайларын және басқа жағдайларды ақпарат алу үшін өзімізге жинақтауымыз қажет. Бұл біздің өз кезегінде бұл мәліметтер біздің зерттеу жұмыстарын жеңілдетуге септігін тигізіп жатады. Кешенді улану жағдайларында мысалы есірткімен, алкогольмен немесе метанол және этанолмен тағы басқа болса, біз үнемі айтып отырамыз, осы комплексті улану деп, бұл есірткілік затпен бірге алкогольді қатар қабылдап болған жағдайда. Я болмаса этанолды қабылдаймын деп басқа метанолды қабылдап болған жағдайда, бұл жаңағы науқастың жалпы жағдайын тез уытсыздандыруға, оны өз қалпына қайта келуге көмегін тигізіп жатады. Заттың организмдегі терапевтикалық және токсикалық концентрациясын ажырату қажет болған кезде осы химия-токсикологиялық талдау жұмыстары жүргізіліп жатады. Химия-токсикологиялық талдаудың ішінде осы клиника-токсикологиялық талдау. Себебі қандай зат осы ксенобиотиктермен уланған жағдайда организмге келіп түскен бөгде заттардың біз оны терапевтикалық концентрациясын, яғни емдеудің қандай терапевтикалық дозасын білуіміз қажетпіз. Сонымен қатар токсикалық уытылық концентрациясы қандай, осы екеуін бір біріне сәйкестендіру кезінде клиника токсикологиялық талдауда біз қандай талдау зерттеу жұмыстарын жүргізе отырып науқасқа қандай көмек көрсете аламыз. Ол яғни заттың организмдегі концентрациясын қалай
ажырата білуіміз керек, қажет болып табады. Келесі комплексті интоксикация кезінде, мысалға есірткі сақтаумен этанолмен уланған кезде, ол токсикологиялық мониторинг кезінде табылады. Өткір ұлану кезінде клиника токсикологиялық талдауда, яғни объектілер ретінде көбіне қан алынады, сыворотка алынады, немесе плазма алынады, зәр алынады, және асқазан ішіндегі слизь пайдаланады. Бұл өткір ұлану кездегі талдауға алынып отырған заттар. Себебі өткір ұлануларды экспресс диагностикасы кезінде әртүрлі әдістер қолданылады. Бұл әдістердің зерттеу нысандарға қарай қаншалықты қай затты біз зерттейміз, сол бағытқа байланысты жүргізіледі. Иммунохроматография және иммуноферментті, сосын ферментативті әдістер бар. Алкоголь, дегидроканазан, тотал жылдамдығы бойынша активтілігін анықтау. Этанолдың ацетальдегидке дейінгі, ацетилхолинестеразан активтілігін анықтау. Бұл өткір ұлану кезіндегі клиника токсикологиялық талдаудағы экспресс диагностика кезде әдістерді дұрыс таңдай білуіміз қажет. Біз қай әдістің артықшылығы басым, біз сосын улануды қай әдіс бізге зерттеуге нақты нәтиже тауып бере алады. Сонымен қатар осы биобъектілер ретінде осы жоғарыда көрсетілген заттармен бірге байланыстырып клиника токсикологиялық талдауды жүргіземіз. Келесі бұл ситуациялық есеп ретінде зардап шегуші стационарға түскен жағдайда инфузионды терапия алдында қан және зәрдің сынамасы алады. Стационарда дәрігер токсиколог клиникалық симптомдар және биосұйықтықтарды алдын ала зерттеу нәтижелерін және заттық дәлелдердің негізінде уды табу бағытын анықтайды. Қандай умен уланғандығын анықтау үшін заттық дәлелдер қажет. Сонымен қатар химиотоксикология талдау алдын ала зәрдің сынамасын, кейбір тамшылық химиялық реакциялар бар, сілтілі бейтара, қышқыл сығындылардың, ұшқыш заттардың, хроматографиялық скрининг жүргізу арқылы талдайтын әдістер. Химиотоксикология талдауда алғашқы кезеңінде улы затты биоматериалдардың оқшаулауды органикалық еріткіштермен әртүрлі pH ортасында реэкстракция, дистилляция, сорбция немесе органикалық матрицаны минерализациялау, металл уларын анықтағанда арқылы осы жүргізіледі. Химиотоксикологиялық талдау кезінде біз осы органикалық реккіштер ретінде біз қымызды қышқылды, шарап қышқылын аламыз көбінесе. Себебі бұл әлсіз қышқылдар әртүрлі pH ортасында. Кейбір әдістерде көрсетілген василий әдісінде мысалға 2.5-3 қышқылды ортада алыну қажет. Көбінесе зерттеу әдістерінде осы pH-ын біз ескеруіміз қажет. Себебі органикалық матрицаны минерализациялау кезінде мысалға металл уларын келесі дәрістерде атап өтеміз. Бұл қалай жүргізілу керек, дистилляция әдістері қалай жүргізіледі, реэкстракция әдістері қалай жүргізіледі. Сонымен қатар келесі кезеңде уды химиялық реакциялар және инструменталды әдістер арқылы сапалық анықтау жүргізіледі. Уланудың себебін дәрігер токсиколог бұл химиотоксикологиялық талдаудың нәтижелерімен клиникалық бақылаудың комплексті кешенімен қою арқылы бір бірімен әдістерді үйлестіріп нәтижесін сәйкестендіру арқылы уланудың себебін осы дәрігер токсиколог мамандар анықтап жатады. Бұл химиотоксикологиялық талдау кездегі улы заттарды биоматериалдарды қалай оқшаулағандығын, қалай зерттенгендігін нәтижесінде алынған мәліметтер бойынша ғана дәрігер токсиколог нақты шешім қабылдап қандай ем қолдану қажет қарастырылады. Келесі біз ситуациялық есептердің шешудің алгоритмін қарастырамыз. Бұнда алгоритмде көрсетілгені ситуациялық есептер шешу хаттамасында келесі мына сұрақтар міндетті түрде қарастырылу қажет. Бірінші зерттеу объектілерін жіберу және қабылдаудың ережелері. Алдыңғы токсикологиялық химияның зерттеудің мақсаты мен міндеттерінде біз міндетті түрде атап кеткен болатынбыз. Зерттеу объектілерін қандай объектілер алынады, бионысаның қандай түрлері, оның мөлшеріне дейін 5 мл-ге дейін, 200 мл-ге дейін, қандай көлемде, және оларды қабылдауға қандай ережелері бар,
канцелярияға кеңсе бөлімдеріне қалай келіп түседі, кеңсе бөлімнен бөліміне дейін келіп түседі, бұл арнайы сұрақтардың ішінде қарастырылған болатын. Ішкі істер министрлігінің осы ішкі істер ұйымынан келген арнайы хаттама ілеспе құжаттармен келіп түсуі, кеңседен зертханаға қабылдаудың ережесінде де арнайы біз атап кеткенде герметикалық жабылған болу керек, дұрыс сыртындағы этикеткалар дұрыс болу керек, сосын арнайы банкларда дұрыс сақталынған, сосын айғақты заттардың келіп түскен кезде айғақты заттарды қабылдаудың өзінің ережелері бар. Бұл ситуациялық есептерді шешу кездегі осы негізгі сұрақтардың біреуін қамтамасыз етеді. Заттық дәлелдерді қабылдаудың ережелері қандай, оларды тіркеу қалай, заттық дәлелдерде арнайы қағаздарда болмаса салафандарда сақталған заттық дәлелдер, басқа іздер болмау қажет, басқа адамның биологиялық материалдарына қолдың іздері сияқты болмау қажет деген талап деп, олар тіркеген кезде арнайы тіркеу журналына нөмірленген белгілер бойынша тіркеудің ережелер болып керек, осыған дұрыс көңіл бөлу. Заттық дәлелдердің ілеспе құжаттар болады. Химия токсикология талдау жүргізуге негіз болатын құжаттар, сот химиялық сараптама болу ең негізгі құжаттардың бірі болып табылады. Ілеспе құжаттар сол ішкі істер ұйымдарына келген, ішкі істер ұйымдарының арнайы мамандары алып келген ілеспе құжаттарда көрсетілгендей маркировка, сатымалы, сосын ілеспе құжаттарға жазылған сипаттармен бірдей болу қажет. Себебі біз хаттама құжаттарды қорытынды жасау толтырған кезде де осы біз қабылдаған жағдайдағы кез келген заттың сыртқы сипаттамасы суреттеліп жазылады. Қаптаманың зерттеу объектісінің сыртқы түрін қарау. Қаптама қандай нөрі басылған, міндетті түрде нөрмен болу керек. Бұйымдардың алып келген. Зерттеу объектісінің сыртқы түрін қарау керек. Өте қатты шіріп кетпеген әйттің объекттер. Объекттің консервіленгенін қарау керек. Кейбір биоматериалдар консервіленуді міндетті түрде талап етеді, кейбірі талап етпейді. Сол үшін біз осы консервіленгенін қарауымыз қажет. Химиотоксикалық талдауды жүргізуге құжаттама. Бұл қандай құжаттама? Біз жұмыс журналына жазылған әрбір тіркелген затпен біздің зерттеп отырған затымыздың сәйкестігі, нөмірімен сәйкестендіру, сосын жалпы сипаттамасын, заттық дәлелдерді, құжаттарды сақтау, сосын жаңа айғақты заттар біз зерттеу жұмыстарын жүргізіп болғаннан кейін оларды арнайы жаңа шкафтарда болмаса арнайы сөрелер өзіміз зерттеу жұмыстарға алған соң сақтауымыз қажет. Сонымен бірге құжаттарды да сақтау ережелері ситуациялық есептерді шешудің алгоритмдегі шешу хаттамасының сұрақтар міндетті түрде көрсетілу қажет. Екінші бөлімде зерттелетін заттар олардың физика химиялық сипаттамасы, токсикокинетикасы, метаболизмі. Бұл зерттелетін заттардың физико-химиялық қандай сұйықтық болсын, не болмаса осы токсикокинетикасы, метаболизм біз міндетті түрде білуіміз қажет. Біз қандай затты зерттейтін деп жатырмыз, ол заттың токсикокинетикасы қандай, қандай метаболизм бірінші фазасында, екінші фазасында осы жүргізілуі метаболизм қандай, сосын сол химиялық зерттеу өтетін заттардың тізімі қандай, олардың физика химиялық қасиеттері, олардың табиғаты, біз жаңағы неде қасиетімен табиғатына көп көңіл бөлуіміз қажет. Біз отты заттардың ұшқыштық қасиеттері тез ұшып кетеді төменгі температурада. Мысалға жаңағы атап кеткендей синий қышқылдан 26 градус температурада ұшып кетеді. Бұл заттармен жұмыс істеген кезде бұл заттың табиғатымызды жақсы білуіміз қажет. Біз және ол затты біз зерттеу кезінде биомысалынан жоғалтып алмай сол температураға дейін оны
білуіміз керек біз. Зерттеуге жұмысымызды дұрыс нақтылау үшін. Сосын екінші мәселе, біз өзіміз зерттеу жұмысын жүргізіп жатқан жағдайда уланып қалу қаупі болмауы қажет. Олардың организмге ену жолдары қандай? Тер арқылы түсу, ауыз қуыс арқылы түсу, я болмаса тағаммен, сумен келген ағзаға қалай олар келіп ағзаны улыбка механизм тесный вопрос жрут жолына байланысты баяу улых дәрежесіне қарай бұл көп мөлшерде қабылдағандығы болмаса аз ғана мөлшерде қабылдап зақымдалу деңгейі қандай молекулалық зақымдалма биохимиялық жасушалық тіндік ағзалық деңгейі қандай біз зерттеп тұрған ағзаның жасушалық биохимиялық молекулалық тіндік жағдайы сонымен қатар токсикокинетикалық параметрлер қандай параметрлер бар бізде токсикокинетика метаболизм қандай элиминациялау әдістер қандай бұл негізгі екінші бөлімді құрастырады келесі сынаманы дайындау және оқшаулаудың схемасын құрастырудың кезеңдері алдын ала өңдеу сынаманы дайындау керек біз оқшаулау схемасын құрастырған кезде ең бірінші өңдеу жұмыстарын жүргіземіз екінші канибирленген метаболиттердің гидролизі қажет болған жағдайда ғана бұл экстракция әдісін қолданамыз тазалау әдістерін болмаса диэлитизация қажет жағдайда жүргізіледі төртінші химия токсикологиялық талдаудың әдістері кестеде әртүрлі топтың олар үшін талдау әдістері көрсетілген бірақ қажет жағдайда олардың элементтік құрамына зерттеу жүргізу мысалға а категориясында элементтік талдау әдістері ИСПМС, АСИСП, РФАС, мына кіргізуге болады бұл қолданатын а категориясындағы элементтік талдау әдістері міне кестеде көрсетілгенде бұл категория а категория б категориясы осы негізі үш категорияға бөлінеді бұл а категориясындағы масс спектрометрия эхоспектроскопия ядролық магниттік резонанс спектроскопиясы бұл жоғарғы деңгейдегі физика химиялық зерттеу әдістеріне жатқызылады орташа деңгейдегі зерттеу әдістеріне жоғары қабатты хроматография микрокристалды тесттер газды хроматография сұйық хроматография ионды қозғалғыш спектрометриясы капиллярлы электрофорез сосын тек қана күлер үшін ботаникалық зерттеу макро және микро әдістер қолданылды өз кезегінде категория б санатына жатқызылады сосын с категориясын жатқызатын әдістер деңгейіне байланысты ол түсті тесттер жылдам тесттер иммундық әдістер балқу нүктесін және эпоспектроскопияны флуоресценция әдістерін атап өтуімізге болады қолдану нұсқаулары бойынша бұл бұнда а немесе в немесе с в в в в әдістер в немесе с әдістерін қосуымызға болады сосын жұптасқан әдістер жұқабат хроматография әдісі бұл еріткіштердің жалпы және жеке жүйелерінде зерттеу в категориясын жатқызатын әдістер әдістердің жетістіктері сезгіштігі анықтау шегі қандай біз көбінесе осы әдістердің артықшылықтар мен жетістіктер қандай сезімтал сезгіштік әдістіктер қасиеттеріне қараймыз хроматографиялау шарттары сорбент таңдау еріткіш жүйесін таңдау үлгілерді таңдау еріткіштің жүріп өту ұзындығы камераның еріткіш бұл мен қанның уақытын көрсетуі болады заттарды хроматографиялық пластинада анықтау бұл да детекторлеуші реагенттерді таңдау мысалға зерттелетін заттардың килограммдық аймақтық мәндері қандай жұқабатты хроматография талдау жүргізу әдістері қандай нәтижелердің интерпретациясы бұл да кез келген әдісті таңдаған жағдайда мысалға талдаудың иммуналық химиялық әдістерінде бұл категория с ға жатқызған әдісті таңдау мысалға олардың гетерогенді иммуноферментті әдіс немесе гомогенді талдау екендігін біле отырып шыққан нәтижелерді біз интерпретация жүргізе аламыз заттарды анықтаудың принциптері қандай жалған оң жалған теріс нәтижелер үлгілерді іріктеу және сақтау бұл да талдаудың жүргізудің әдістемелерінің бірі
бөлімдер болып табылады. Нәтижелердің интерпретациясы қандай да әдістің артықшылықтары, кемшіліктері, сезгіштігі және арнайы тағы басқа жүргізіледі. Ультракүлгін спектрометрия және спектрдің көрінетін аймақтарындағы спектрометрия категориясы бар жатады. Зерттелетін зат қай топқа жатады анықтау. Мысалға арнайы жұтылу бар немесе жұтылу жоқ зерттелу топтар бойынша қарастырылады. Әртүрлі пH ортасында өзгеретін заттар болады. Қышқылды ортада қандай, негізі ортада қандай, спектралды сипаттама келтіру, сынаманы талдауға дайындау. Нәтижелердің интерпретациясы, яғни артықшылықтар мен кемшіліктері, сергіштігі, арнайылығы тағы басқа жүргізіледі. Жоғарғы эффективті сұйық хроматографияны талдау, газ хроматографиялық талдау. Тағы басқа бұл категория бұл әдістерін жүргізіледі. Заттарды бөліп шарттарын және анықтау талдау, хроматографтың градюрленген сипаттамасын анықтау және зерттелетін затын анықтау шегін анықтау талдау. Биобъектіні зерттеуге дайындау. Бұл биобъектіні зерттеуге дайындау үшін біз арнайы тазаланған, стерилденген шыны банкілерде, ыдыстарда сақтау, зерттеуге дайындау, сосын қолданылатын заттардың қасында қандай реактивтер қажет болған жағдайда. Реактивтердің жеткіліктігі, сосын биосынамаға сықпалық талдау жүргізген жағдайда қандай реактивтер қанша көлемде алынып жатады. Бізде қажетті реактивтер өз мөлшерінде жеткілікті ма, сандық талдау әдістерін есептеулер қалай жүргізіледі. Нәтижелер интерпретациясында әдіс артықшылықтар мен кемшіліктерін және сезгіштігін арнайылығын біз білуіміз қажетпіз. Бұл газ хроматографияда категория А тобына жатқызылатын. Бұл биобъектін талдауға дайындау, биосынамаға сықпалық талдау, мысалы мас спектр, ПМР спектрдің библиотекасын қарастырамыз қажет. Сандық талдау әдістерін есептеулері, нәтижелер интерпретациясына бұл микрокристаллоскопиялық әдістер, категория В, категориясындағы талдаудың химиялық әдістері, морфологиялық әдістерде категория В, фармакологиялық әдістерде категория В, талдау нәтижелерін удың токсикокинетика және физико-химиялық параметрлерін, уланудың клиникалық немесе патологоанатомиялық белгілерін жалпылап көрсету маңызды және химия-токсикология талдаудың нәтижелерінде интерпретацияларына көшуге болатын атап кетуіміз керек. Талдау нәтижесінің интерпретациясында бұл биобъектіде заттық дәлелдерде уланудың анықталу және сандық мөлшері жайлы қорытынды қарастыру керек. Қолы және күні, қай күні жазылғандығы мерзімі көрсетіледі. Енді осы алкогольдік улануды зерттеудің тағы бір әдісі бұл индикаторлық Мохов-Шинкаренко әдісі. Контроль трезвости деп атаймыз, яғни тұрақтылықты бақылау. Индикаторлық түтік реагент бұнда реагент ретінде силикагель, сосын концентрлік күкірт қышқылында хромангидрид ерітіндісіне сіңдіріледі. Нәтижесінде этанол буларының әсерінен реагент қалпына келеді. Хром 6 валенттіден хром 3 валенттіге ауысады және реактивтің сары түсі жасылға өзгереді. Яғни мұнда егер алкогольдік мастануды зерттеу кезінде біз адамдарға алкогольді қабылдаған кісілерге үрлеу арқылы демімен үрлеген жағдайда біз осы түтік этанол буларының мастеріне реагент қалпына келіп отыр. Яғни сары түстің жасыл түске өзгерген жағдайда біз яғни алкоголь қабылдағандығын растайтын әдістері болса индикатор түтік Мохов-Шинкаренко деген әдісі. Қазіргі заманауи осы әдістер бар, жылдам тесттер қолданасы, тесттер арқылы анықталады. Осы Мохов-Шинкаренко әдісі әдебиеттер тізімінде көрсетілген токсикологиялық химия 1975 жылы Мария Дмитриевна Швайкованың әдебиетіне келтірген осы индикатор Мохов-Шинкаренко әдісі.
ескертудында бензин, скипидар, сірке қышқылы, камфор, фенол, дихлоретан бұлардың әсеріне ұшыраған кезде реактив қара қоңыр түске ие болады. Бұны ескеруіңіз қажет. Электрохимиялық әдістер. Портативті қондырғы. Бұл этанолды ацетальдегидке пропорционалды тұқтықтырғыш. Электрохимиялық ұяшық, ойық қоғыз, реакция жүретін орын қолданады. Alert G4X фирма алкоголь, Counter-Mesur, Systems Canada, және Леон Акуламетр, SD-400, Леон Лабораториясының, Ұлыбританияда бұл. Электрохимиялық детектормен жабдықталған шығарылған демдегі этанол концентрациясын экспрессор жедел анықтайтын қондырғы бұл. Қазіргі кең тараған электрохимиялық әдістерде кетуімізге болады. Бұл да алкоголь масымалды, яғни алкоголь қабылдағандығын нақтылайтын әдістердің бірі. Нәтижесінде бұл қондырғының көрсеткіші грамм мен 1 литр қандағы этанол концентрациясының көрсеткішіне сәйкестендірілген. Ескерту, метанол, изопропанол және осы жағдайда тотығатын басқа да ұшқыш заттар оң нәтиже береді, яғни көрсеткіш жалған оң нәтижелі болып табылады. Спектроскопиясы. Бұл заманауи экоанализаторлар негізіндегі қондырғылар. Бірнеше толқын ұзындық пайдаланады. Мысалға анализатор жаңа ион, интоксилизер, 5003 толқын ұзындығы, 3.80, 3.48 және 3.39 МКМ. Анализатор ион, бұл 8000 және анализатор ЗАО МПФ, мета ресей өнімі болып табылады. Бір толқын ұзындығында 3.40 км көрсетіледі. Нәтижесінде этанолдың сандық мөлшері бланкаға жазылады және қондырғының электронды жүйесінде сақталынады. АКП-01 деген қондырғы бар. Бұл этанолдың концентрациясын шығарылған демде 1 литрде микрограммен көрсетіледі. Ескерту, бұнда этанол концентрациясын басқа қосылыстар ықпалынан ажыратып, сенімді және дұрыс көрсетеді. Бұны ескеріп кетуіміз қажет. Келесі әдіс бұл масс спектралды детекторлеумен қосарланған хроматографиялық әдістерді атауымызға болады. Газды хроматографияда толтыруға тиісті түтікті немесе капиллярлы бағаналармен жабдықталған. Жоғары әсерлі сұйықтық хроматография жасқа бұл жоғары әсерлі сұйықтық хроматографияда хроматографиялық әдістерін ең жоғарғы нәтиже беретін әдістер қатарымен жатқызын. Бұл А категория жатқа. Масс спектрометрия әдістер, хроматографиялық және басқа әдістермен қосарланған әдістер. Масс спектрометрия әдісі, бұл да категориялар жатқызылған. Этанолды биологиялық сұйықтықтардан анықтау. Бұл биохимиялық энзимді әдістерін қатарын жатқызылған. Яғни иммуноферментті әдістер, поляризационды, флюоресценттік иммунды талдау әдісі, масс спектралды детекторлермен қосарланған хроматографиялық әдістер. Бұл биологиялық сұйықтықтарды анықтаудың ең негізгі әдістерінің бірі. Биохимиялық энзимді әдістер бұл сілекейдегі алкогольге тест жүргізу кезінде. Бірінші спирттерді жоғары спецификалы ферментативті реакция арқылы альдегидке және сутегі пероксидіне толтырамыз. Екінші сутегі пероксиді желген пероксидаза ықпалымен ыдырап хромогенді тотықтырып боялған зат түзіледі. Индикатор шкаласының 5 боялған аумақ алкогольдің қандағы 5 концентрациясын сәйкес келеді. 0,324, 0,15, 1 және 2 грамм на литр. Индикатор тілімдері алкосенсор. Нәтижесінде сынақтағы алкоголь концентрациясы индикатор тіліміндегі түсті шкалада боялардың интенсивтілігіне анықталады. PH-ын анықтайтын қағаз тілімдермен салыстырыңыз. Нәтижесінде көрсеткіш осы арнайы индикатормен тексерілуге болады. Этанолдың минималды анықталған концентрациясы 0,2%. Бұл алкоголь нәтижесінде алкогольдің қандағы 0,2 грамм литр сәйкес келеді. Тесттің сезімталдығы 0,2%. Бұл алкосенсор және 0,15% алкосенсор беру. Ескерту, сілекейдегі алкоголь анықтау шектері 0,2, 0,5, 0,15 және 0,2% көрсетеді. Сенсорлы элемент метанолға, этанолға, пропанолға, сезімтал басқа спирттер мен ацетонға сезімтал емес болып табылады. Иммуноферментті әдістер бұл поляризационды флюоресценттік иммуноанализ КФИА әдісі. Онда тестілген жаңағы қандай фирмалардікі бар, Америка құрама штаттарының иммуноферментті анализаторлары,
нәтижесінде анықтау сезімтал өте сезімтал болып келеді 0,125 зәрінің сынағына және қан сынамасының сұйықтықтарына арналған осы иммуноферменттік әдіс деп атауымызға болады. Талдауды жүргізудің үрдісі бұл автоматтандырылған қажетті реагенттер картриджде орналастырған және ұзақ сақталуына бұл сақтау шектері бойынша приборды күнделікті калибрлеу қажеттілігі жоқ. Бұл өз деңгейінде біздің жұмысымызды жеңілдетеді және әдістің артықшылығы деп атап кетуімізге болады. Әртүрлі режимде жұмыс істеп жеке үлгілерді зерттей алады. Келесі әдіс масс-спектральды детекторлеу мен қосарланған хроматографиялық әдістер. Газды хроматография. Газды хроматография толтырылған немесе капиллярлы бағаналармен жоғары әсерлі сұйықтық хроматография жасап, масс-спектрометрия хроматография және басқа әдістермен қосарланған әдістер. Бұл темокаталитикалық әдістер атауымызға болады. Әдістің негізі шығарылған деңгейдегі, яғни үрленген кездегі алкоголь буылары бір денеге сорылып, сорылған алкоголь буын қайта шығарып, сезімтал детектор элементінде жағып анықтау болып табылады. Бұл принцип қоспасы бір спирт буын анықтайтын портативті прибор, приборы көмегімен шығарылған деңгейдегі спирттің буын анықтауға негізделген. Бұл да темокаталитикалық әдістердің негізгі принциптері. Прибордың құрылымы шығарылған демді қыздырып, сынама температурасын өкпе альвеолярларындағы ауа температурасына сәйкестендіріп, дәлдікті жоғарылады. Прибордың калибровкасы ғасы, екі бақылау қоспасы генератор, генератор этанолдың белгілі концентрациясы бар, буылы спирт ауа қоспасын дайынды. Яғни прибордың калибровкасы, бақылау қоспасы генератор көмегімен орындалады. Қоспасы бір прибор сапалық реакциялармен салыстырғанда сезімталдығы жоғарырақ болып келеді. Қоспасы бір приборы бұл медициналық алкоголь қолданғанда куәландыру үрдісінде пайдалану және аспаппен жұмыс істеу реті көрсетілген нұсқаунамамен қамтамасыз етілген. Алкогольдік мастануды сараптау тәжірибесінде жоғарыда келтірілген әдістер алдын ала сынаққа жатқызылады. Қоспасы бір аспабымен алынған сынақтың айғақтық маңызы бар деп алкогольге нәтиже теріс болғанда айтылады, немесе алкогольге он нәтижені қосарланған клиникалық тексеру нәтижесінің сәйкес келгенде ғана айғақтық маңызы бар болып табылады. Клиникалық диагностика келесі. Клиникалық сараптаманың мақсаты куәландырушының медико-биологиялық синдромдарын анықтауға арналған. Яғни әртүрлі дәрежедегі мастанудың бірқатар белгілері мен симптомдарының бар екендігіне негізделген. Клиникалық диагностика жасау кезіндегі бұл токсиколог мамандардың атқаратын негізі сараптама мақсатын нақты дәл шығару қажет. Бұл да арнайы куәландыруымыз қажет. Біз алкогольдік уланғандығын, не болмаса алкогольдік мастанғандығын әртүрлі дәрежеде, жоғары дәрежеде, болмаса орта жағдайда осы симптомдарына байланысты біз медико-биологиялық симптомдарына анықтауға жұмыстар жүргізе аламыз. Куәландыру қажетті зертханалық тесттерді пайдаланып, жан-жақты клиникалық зерттеу жүргізуге негізделген. Сол себепті сараптаманың қажетті біліктілігі бар врач нарколог жүргізу қажет болып табылады. Себебі көбінесе бұл қажетті зертханалық тесттер біз атап кеткенде ол арнайы сот ұйымдарына жүгініп жатқан жағдайда жол апаттары болып жаңа басқа кісілердің өміріне қауіп төніп болып жатқан жағдайда осы клиникалық зерттеуді жүргізуге негізделген отырып арнайы білікті врач нарколог жүргізу қажет және осы клиникалық диагностиканың нақты сараптамасын дұрыс беруі міндет болып табылады. Алкогольді мастанудың жеңіл дәрежесі. Мысалы, тұйықтық, жайбарақаттылық, ашуланшақтылық, демонстративті реакциялар, эйфория, эмоционалды тұрақсыздық, зер салудың төмендеуі, еліктеушілік тағы басқа бұл алкогольді мастанудың жеңіл дәрежесінде болатын адамға тән қасиеттер. Вегетососудистік реакцияны күшейту, тері және шырыштық қабат қызаруы, жоғары тері еркішті, тахикардия, тағы басқа да бұл алкогольдік мастанудың жеңіл дәрежелерінің өз кезегінде көрсетілетін адамға тән қасиеттер болып табылады. Дене қимылдарының бұзылуы, жүріс тұрыстың өзгеруі мысалға, бұрылыстарда теңселуге шалдығу,
Ромберг бейнесінде тұрақсыздықтың болуы, дәлдікті қажет ететін кейбір қимылдарды мысалы орындаудың қиын болып табуы, тағы басқа өзгешеліктер болса, дене қимылдарында бұзылыстарында байқауымызға болады. Ауыздан алкоголь есінің шығуын атауға болады. Алкогольде оң нәтиже химиялық реакция мысалы қандағы алкоголь мөлшері 0,5 және 1,5%. Бұл газ сүйек хроматография әдісінде бекітілді 1976 жылы КСРУ кезеңінде. Қандағы алкоголь мөлшері осы деңгейден асқан жағдайда бұл алкогольді қабылдағандығына оң нәтиже реакция берді деп атап кетеміз. Келесі екінші алкогольді мастанудың орта дәрежесі. Психикалық іс-қимылдардың мөлшерден тыс ауытқуы, іс-қимылдары қоғамдық нормаларды сақтау ережесін бұзуы, ситуацияны дұрыс бағаламауы, психикалық тежелу, агрессивті қозу немесе аутоагрессивті қимылдар және адекватты емес сөйлеу, түсініксіз сөйлеу, эйфория, дисфория және ой жеткізу қабілеттерінің бұзуы, шатып кету, сезіну қабілеттерін төмендеуі және баяулауы тағы басқа осы бұл алкогольді мастанудың орташа дәрежесіне жатқызуға болады. Вегето сосудты тамыр тіршілігінің бұзуы бұл тері беттері мен шырышты қабатының қызаруы және сусыздануы, демалу және пульстің жиілеуі, артериалды қысымның ауытқулары, тершеңдік, сілекей тоқтамау, қарашықтың кеңеюі, солғын фоторексияның болуы. Сонымен бірге қозғалысты және нервті бұлшықеттік өзгерістер бұл толыққанды дизартрия, жүріс тұрыстағы тұрақсыздық, қозғалыс координациясының көрнекті бұзылуы, ауырсыну сезімі және сіңір рефлекстерінің төмендеуі, көлденең нестабил, ауыздан алкогольдің иісінің шығуы, алкогольге оң нәтижелі химиялық реакцияларда мында қандағы алкоголь мөлшері 1,5-2,5 пайызға дейін жоғарылау, яғни жоғарғы деңгейде көрсетілу газ сүйек хроматография әдісі 1976 жылы бекітілген, яғни алкогольге оң нәтиже беріп қандағы мөлшер жоғарғы деңгейде жағдайда. Үшінші бұл алкогольді мастанудың ауыр дәрежесі. Психикалық іс қимылдардың ауыр бұзылулары, бағдарлаудың бұзылуы, қатты тежелу, ұйқышылдық, қоршаған ортадағы адамдармен байланыстың төмендеуі, сұрақтың мәнісін түсінбеу, қалай болса солай сөйлеу, бұл да психикалық іс қимылдардың ауыр бұзылуларының себептері болып жатады. Яғни алкогольді мастанудың ауыр дәрежесіне бірінші. Сонымен қатар тамыр тіршілігінің жоғары бұзылуы, тахикардия, артериалды гипотония, демалысы қырылдаған тері және шырышты қабаттар сұрсыздығы, тершеңді, кейбір кезде еріксіз зәр жіберіп қою, қарашықтың жарқа реакциясының әсірлігі бұл мастанудың ауыр дәрежесінің екінші деп атап кетуімізге болады. Қозғалыстық және нервті бұлшықеттік қиын өзгерістер. Өздігінен тұра алмауы, бағытталған іс қимылдар орындай алмауы, сіңір рефлекстердің басылуы, нестабил өзгерістері, ауыздан алкогольдің иісі шығуы, алкогольге оң нәтиже химиялық реакциялар, яғни қандағы алкоголь мөлшері 2,5-3% болған. Төртінші бұл алкогольдік кома деп аталады. Ес түссіздік, психикалық іс қимылдар және жүрек тамыр жүйелерінің белгілері жоқ, қалыптылықты жағдай, еріксіз зәр және нәжіс жіберу, демалыстың бұзылуы бұл алкогольдік комаға кеткен жағдайда қиындатылған нервті бұлшықеттік бұзылыстар, бұлшықет тонусының жылдам төмендеуі, ауырсыну, көз жанар және сіңір рефлекстердің болмауы, гиперкинезия тағы басқа, алкогольдің қатты иісі және қандағы алкоголь концентрациясының 3,5%-ке дейін жоғарылауы. Хроматография заттар мен олардың бөлшектерін бір бірімен араластыратын және қозғалатын фазалардағы жылжу жылдамдығы негізінде ажыратуға болатын физикалық химиялық әдістердің бірі болып табылады. Яғни заттар мен бөлшектерді бір бірімен бөлу, ажырату, қозғалатын фазалардағы жылжу жылдамдығы ажыратуға болатын әдіс. Келесі әдіс бұл аналитикалық хроматография әдісі. Аналитикалық хроматография қозғалыстарды сапалық талдауға қолданатын және немесе қоспаның жеке компоненттері сандық анықтауға қолданатын хроматография әдісі бұл аналитикалық хроматография әдісі деп аталынады.
препаративті хроматография бұл препаратив хроматография. Қоспадан таза компоненттерін бөліп алуға қолданатын немесе қоспаның фракциясын бөліп алуға бағытталған хроматография әдісі. Негізгі терминдер және анықтамалар бұнда элювент бізде қолданатын жылжымалы фаза болып табылады. Хроматографиялық бағана бойымен талданатын қоспаны жылжытуға арналған еріткіш немесе еріткіштер қоспасы. Адсорбент бұл жылжымайтын фаза. Хроматографиялық бағананы толтыруға және ерітілген заттардың бойында ұстай алатын қатты зат болып табылады. Адсорбент. Яғни жылжымайтын фаза. Бағана сыйымдылығы, нагрузка, сынамадағы заттың мөлшері. Илюат хроматография бағанадан шығатын ерінді болып, илюатымыз хроматограмма, хроматография процесінің графиктік нәтижесі болып табылады. Хроматографиялық шын. Хроматограммада заттың бағанадан шығу процесін, яғни детектор сигналының концентрацияға тәуелділігін көрсететін қисық бұл хроматографиялық шын болып табылады. Ұшқыш олардың газ хроматографиялық табылды. Газ адсорбциондо хроматография жылжымайтын фаза, яғни қатты зат, жылжымалы фаза бұл газ заттар. Газ сұйық хроматографияда бұл жылжымайтын фаза дейтін тұтқыр сұйықтық жатқан қатты зат болып табылды. Бұл ұшқыш олардың газ хроматографиялық талдауының көрсеткіштері. Әдістің бағалылығы. Яғни артықшылығын атап кетуімізге болады әдістің. Күрделі қоспаларды жылдан бірнеше минуттан бір-екі сағатқа дейін ажырата алады. Әсерлі әдістер бұл күрделі қоспаларды ажыратуды қамтамасыз ете алады. Сезімтал әсерлі әдіс деп атап кетуімізге болады. Күрделі қоспаларды ажырату деңгейіне жеткізе алады. Жоғарғы сезімтал әдіс заттарды 18-ден 10-дан 13-ке дейін анықтай алады түрлерін. Заттың құрылымын бұзбайтын әдіс бұл басқа физика-химиялық әдістермен жеңіл қосарлана алады. Мысалы масс спектрометриямен немесе ультрафурия спектроскопиясы. Сандық анықтау әдісі бұл қателігі кемшілігі дейміз ғой, қателігі 1-5%-ке жетеді. Сынақ өткізуге бірнеше микролитр жеткілікті болып табылады. Сенімді салыстырмалы қарапайым және арзан әдіс болып табылады. Сонымен қатар әдістің кемшілігін атап кететін болсақ, бұл әдісті қолдану заттардың шығуымен шектеледі. Себебі біз атап кеткен газ хроматографияда ұшқыш сұйықтарды анықтау кезінде әдісті қолдану ұшқыштықтарға. Әдісті термолабилді заттарға қолдануға келмейді. Препаративті жұмыс істеу шектеліне болып табылады. Алынған нәтижелердің дұрыстығын қуаттайтын қосымша қондырғы қажет етеді. Сонымен қатар компоненттердің ажырауы. Газ фазасындағы, газ фазасы ағымындағы заттың концентрационды аймағының жылжу және шайылу жылдамдығының жылжымайтын фазада жылдамдықпен салыстырғанда айырмашылығы негізделген. Айта кететін жағдай, ажыратушы зат осы екі фазаның арасында таралған атап кетуімізге болады. Газ тасымалдаушы бұл төмен тұтқырлы болуы керек. Тасымалданушы зат ағымын анықтау жоғарғы сезімталдығын қамтамасыз етуі, қол жетімді және арзан бағананың материалдарына және зерттелетін заттарға инертті болу керек. Тасымалдаушы газ металлық баллондарда қысым астында сақталады. Жиі қолданатын және оттегіден тазартылған газдар азот, сутегі, гелий, аргон бұл жиі қолданатын заттар. Газ хроматографияның блок схемасы берілген мұнда. Бұл блок схема бізде Плетеневаның кітабынан токсикологиялық химия 2005 жылы шыққан. Геодар медиа баспасының 514 бетті кітапта осы газ хроматографияның блок схемасы берілген. Соның алынған сурет. Мұнда тасымалдаушы газды дайындайтын блок, газ ағымын реттеуші тетік регулятор, баллон қысылған газбен толтырған газ шығын есептеуші тетік, сүзгі, сынаманы ендіруге қажетті микроспесттер, буландырушы, хроматографиялық бағана, термостат, детектор, нәтижені жазу құралы, интегратор талдаушы және цифр басушы қондырғымен жабдықталады. Және 13 негізгі құрылымдық бөлімнен тұратын газ хроматографтың блок сызбанұсқасы келтірілген. Бағана хроматограф жүрегі. Түтік бағана бұл ұзындығы 0,5 метр және диаметрі 0,2-0,6 сантиметр. Бағана түзу бұл У бейнесінде немесе спиралды. Бағана дайындайтын материалдар шыны, кварц, тотықпайтын болады, никель, мыс, полимерлер, мысалы жібек, тефлон,
жылжымайтын фаза ретінде көмірсулар және олардың қоспалары вазелин майы, ДМФ-дан күрделі эфирлер және полиэфирлер, полигликолдер және басқалар қолданылады. Капиллярлы бағаналар ұзындығы 100 метр деген болады, диаметр 0,5 мм-ге шейін болады. Жылжымайтын фаза бағананың ішкі бетінде жағылған. Бұл талдауды жүргізудің жылдамдығын арттырады. Сынаманы бағанаға ендірудің әдісі. Сынаманы ендіру жүйесі бұл инжектор, буландырушы, дозатор. Газ хроматографияға 3 негізгі бөлімді қанағаттандыру керек болып табылады. Бірінші, хроматографиялық шыңның жайылмауын қамтамасыз ету және шыңның компактылығы. Хроматографиялық зерттеуден кейінгі түзілген шын жайып кетпей, нақты дәл сызық бойымен көтерілуі, сол шыңның компактылығы болуы қажет. Екінші, сынама мөлшері үлгісін мейлінше дәл және үрдісті қайталағанда қатесіз ендіру қажет болып табылады. Үшінші, қоспаның сапалық және сандық құрамының дозалау кезінде өзгерісі болу, яғни шприцте немесе бағанада күйін өзгертпеу, газ сұйықтық күйін